Мына ең жақсы дұғаларды үйреніп алыңыз. Дұғасы жүрмеңіз, дұға еткенде ең жақсы дұғаны жасаңыз, пайғамбарымыз айтқан ең қарапайым, ең күшті қысқада нұсқа дұға мынау, Аллахумма инни әскалукал ғафуа уәл ғафият фи дини уат дуния уәл ахират, мағынасы, о Алла, сізден кешірім сұраймын, діндегі, дүниедегі және ахиреттегі амандығымды тілеймін дегенді білдіреді. Бұдан тыс ұдайы мына дұғаны жасап жүріңіз. О Рахман Алла, иманымды мәңгі қуатты етіңіз. Ой ниетімді, құлшылығымды, іс-әрекетімді дұрыс етіңіз. Мені өз ризалығыңыз бен махаббатыңызға жеткізе көріңіз. Пайғамбарымызға, достарыңыз әулейлерге деген махаббатымды арттырыңыз. О Раббым Алла, мені сүйіңіз. Сіздің мені сүйіңіз ең маңызды. Сынақпен қиындық бермеңіз. Тек нығметпен жеңілдік беріңіз. Өз рахым мейіріміңізде, кешіріміңізде етіңіз. О Раббым, мені нәпсімнен, хауамнан, дүниеден және шайтаннан қорғаныз, мені өзіңізбен, пайғамбарыңызбен, әулиеңізбен бір етіңіз, өзіңізге көптеп құлшылық етуім үшін, ризалығыңызға жетуім үшін мықты денсаулық, ұзақ өмір беріңіз. Бағы зор тәлейлі құлдарыңыздан етіңіз, шүкіршілдерден етіңіз деп, алды артына салауат қоса осындай дұға жасаңыз, бұлар осы дүниедегі ең қайырлы дұғалар, онда барлығы қамтылған, осы дұғаны атана, бала-шаға, отбасыңызға және басқа жақындарыңызға тілеңіз, ал дұғада атақ, ақша, күш сұрау рухани масштабта Алладан қойдың құмалағын сұрағанға ұқсайды, тіпті үй сұрағанға ұқсайды, себебі олар дүние, ал дүние сіздің ең үлкен төрт дұшпаныңыздың бірі. Мәулана Шайх Мехмет Әулие.